Тәуелсіздіктің 30 жылдығы аясында қалаға қарасты кенттер мен ауылдық округтер арасындағы бір айға созылған тәуелсіздік мәңгілік елдің тұғыры атты спартакиада өз мәресіне жетіп, жеңімпаздар мен жүлдегерлер жеңіс тұғырынан көрінді. Қала әкімінің бастамасымен ұйымдастырылған спартакиада қалаға қарасты кенттер мен ауылдық округтер арасындағы ынтымақтастықты нығайту, бұқаралық спортты дамыту, дене шынықтыру және спортпен жүйелі түрде айналысуға тартуды насихаттайды. Сырдың бас қаласы Қызылорда алғашқы ресми астана ретінде ұлт руханиятының қайнар бастауына айналған ұлт идеяларының, мемлекет және қоғам қайраткерлерінің елдік мұраттар жолындағы тұтастығына рухани қанат бітірген мекен. Қызылорда даңқты спортшылар дүниеге әкелген қасиетті өлке. Бұқаралық спорт дамыған, салауатты халқы бар қазыналы қоныс. Қазір қалада жаңадан ашылған спорт нысандары қызылордалықтарға қызмет көрсетіп келеді. Заман сұранысына сай теннис орталығы, мұз айдыны келушілерді кедергісіз қабылдауда. Дүбірлі жарыс бір айға созылды. Ондағы қатысқан 7 команда жеңімпаз болу үшін жан берісіп, жан алысқандай әсер қалдырды. Есесіне үздіктер шаһар басшысының марапатына ие болды. Қала әкімінің орынбасары Бектас Нұриденов спорттық сайыстарда үздік ойын өрнегін көрсеткен ойыншыларға құрмет көрсетіп, сый-сияпат жасады. Шағын футбол турнирінде ақжармалық аяқтопшылар ақтық ойында қызыл жармалықтарды тізе бүктіріп жеңімпаз атанса, Тасбөгет командасы үстел теннисі мен тоғызқұмалақ ойындарында қарсылас шақ келтірмеді. Шахмат, арқан тарту және волейбол ойындарында үздік болған Ақсуат ауылдық округінің спортшылары спартакиаданың жеңімпаз атанды. Құтты болсын. Құрметті спорт сүйер қауым, сіздерді тағы да Берік Батпанов, Назгүл Қажытаева, Нұрдәулет Саду, Қызылорда қоғамдық телеарнасы.